Хабарымыздың алғашқы санын Ақмаржан қала Ақтауға арнаймыз. Қала күн өткен сайын көркейіп жатыр ма, кемшін тұстары әлі де бар ма? Әкімдік жұмысына көңіліңіз тола ма? Жұрт не дейді? Пікірін білейік. Қала келбетіне жалпы көңіл толады деп айтуға болады. Себебі келбеті болғанда адамдардың жүретін жері көбінесе осындай ортақ көшелер. Бірақ енді осы ортақ көшеден мына шағын аудандардың ортасына кіргеннен кейін бұл көрініс мүлдем басқаша. Ол жөнінде енді осынша мұнайлы аудан, облыс, өлке, бұл жерде оның барлығын қалпына келтіруге болатын нәрсе сияқты, сол жөнінде көңіл толмайды. Себебі әсіресе мына тұрғын үй кешендерінің жұмысы өте қанағаттанғысыз шашылып жатыр. Бұлай қарағанда ыңғайлы болғанмен, Ақтау енді шындығында бұл Қазақстанның теңіз қақпасы дейтін атағы бар. Ежелден келе жатқан мекенде бір жақсы Ақтау ескі қаланың орнында емес, жаңадан тұрғызылған қала. Сондықтан да бұл қалада бірде-бір кемшілік болмау қажет деп есептейміз. Ақтау қаласы маған өте қатты ұнайды. Оның көптеген қыдыратын жерлері бар. Ақтау қаласына көңілім толады, бірақ толмайтын жері де бар. Жақсы, Ақтау қаласы көркейіп жатыр, жаңа микрорайондар пайда болып жатыр, шағын аудандар, ол бәрі жақсы. Енді көңіл толмайтын жер мына шағын аудандардың көшедегі жолдар, тротуары бар, машина жүретін жер ешқандай мүмкін емес. Жаяу адамның өзі зорға жүреді. Тұна 27-ші шағын ауданда неден Ас-Сұрықта түскеннен кейін былай қарай жүргенде, көп енді жалпы микроаудандардың арасындағы мына адам жүретін жолда, машина жүретін жолда барлығына міндетті түрде жөндеу керек. Негізі қала өз бетімен таза. Теңіз жағасын барып қарадым. Бұған дейін келген кезде теңізге бардым, бірақ арасында көрдім, то что жағажай кішкене ластау дегендей. Бірақ негізі көңілмен толады. Көңіл толмайтын несі бар? Бәріне көңіл толады. Басқа облыстарға қарағанда бізде де бәрі бар. Тоғымыз бар, светіміз бар, суымыз бар. Қарағанда пеш жағып жатқан жоқпыз. Мен Жаңаөзеннен жақында келдім Ақтау қаласына. Ақтау өте ұнап жатыр. Ақтау көркейген қалаймыз енді. Былайша айтқанда жаяу жүретін адам дейді ғой, жаяу жүретін адамдарға кішкене жол салып тротуарлар болса, кішкене кейбір жерлерде байқасам, жол жүру мәселесі мәселелерге ұйымдастырылған, ал жаяу жүретін адамдарға кішкене қиындау. Сол жағын кішкене ұйымдастыратын едім. Әрбір үйдің қасында бастауыш мектеп болу керек. Балабақша мен бастауыш мектеп әрбір үйдің қасында болу керек. Ал мына қазіргі үлкен мектептер бастауыштан кейін негізгі мектеп, жоғарғы мектеп болса, онда сол бір ауысымдық оқу дейтін мәселе ғана балаға тәлім де беретін, тәрбие де беретін, білім де беретін. Сол мәселені қалыпқа келтіру керек. Мен өзім билік басында болсам, көптеген құртай балдар ойнайтын жерлер ашатын едім. Ғимараттар дегенде жалпы бар ғой, сонда да қаланы көркейтер едім одан соң. Қарапайым адамдарға осындай жаңағы ойын болсын, немесе демалатын орын болсын, көбіне қол жетімді болу керек қой. Біздің жағдайымызға қарау керек қой, мысалы. Біз 100 мың теңге не аламыз ба, пенсия соған. Или балаларда қазір 4-5 баласы бар. Кез келген үйде қазір 4 бала, 5 баладан бар. Соларға мысалы киім алайын десе де сол, бір жаққа ойынға барайын десе, тамақ ішіп бір жерге отырайын десе сол, өте қымбат. Қол жетімді болу керек қой жалпы. Күндігім болса, надо над этим вопросом подумать. Былай айтқанда енді бәрі бар ғой, инвестиция бар бізде. Үйлер салынып жатыр, халықтың бәрі жұмыспен жүр. Үлкен қала қылар едім, көп заттарды енгізер едім. Мысалы, балдардың заттарын дамытатын едім, құрттай балдардың. Ойын сауық, спорттарды. Ниязовтардың біреу, енді ол мен семьяны жақсы танимын, ата-аналарын бәрін жақсы білемін. Танымаймын. Ақтау қаласының әкімін естуім бар. Ат жөнін білемін ғой, жаңағы кім шығар, кім еді ана? Оңдының жігіті ғой. Жоқ, танымаймын. Ниязов Қалымжан. Әрине бірінші теңіз жағасы. Теңіз жағасы, Құдайға шүкір, өте жақсы, тыныш, халық та көп, демалуға болады. Осы Ақтаудан кеткен бұрынғы тұрған, мысалы үшін Украина, Белоруссия, Россиядағы адамдар жазда міндетті түрде келіп осы жерде демалады.
Бірақ енді бізде қазақта бір не бар, қасымызда тұрса да кейде өте сирек барамыз. Бірақ қонақ келген кезде амал жоқ барамыз. Өзім теңіз жағасына апарар едім. Ол жақ тыныш болған соң, сол жақта көрсетіп, сол жақта жүретін едім. Одан кейін көптеген қыдыратын жерлерге апаратын едім. Теңіздің жағасы. Сол теңіздің жағасы енді өте көркем жер, сол жер енді. Өте тамаша енді. Теңіз жағаға, Теркаға. Менің өте көңілім толмайтын мәселе. Себебі бізде қалада енді мына таксилер көп. Оның бір себебі осы қоғамдық көліктің уақытымен жүрмеуі. Мысалы үшін 15 минут интервалмен жүреді. Совет одағының кезінде 8 минут қана болды интервал. Соған байланысты кез келген адам баратын жеріне таксиге амал жоқ отырады уақытында бару үшін. Ал егер қоғамдық көлік уақытында жүретін болса, онда ол адамдарға да тыныш болған болар еді. Екінші бір мәселе, осы көлік маршрутын жасауда үлкен қателіктер бар. Себебі қаланың тек қана солтүстіктен оңтүстікке жүретін көшелерінде қоғамдық көлік жүреді, ал бір көледен екінші көшеге өту үшін, бір автобустан екінші автобусқа отыру үшін оларға үлкен уақыт өткізу керек. Кез келген адам таксиге отыратын мүмкіндігі жоқ, әсіресе қарттарда, оқушы балаларда, сондықтан олар тығылысып, тұрмысып барып жатады. Жоқ, кемшіліктер жоқ, жақсы ұнайды бәрі. Жолаушы тасымалы болады енді. Мына бір 12-ші микрорайон жаққа, 5-ші автобус жүретін жер бар. 5-ші автобус мына неге барып та ары қарай жүреді ғой. Сол 15-ші микрорайон шағын ауданға баратын көліктер жоқ. Тек қана 5-ші автобус деген бар, басқа автобус жоқ. Соны өткенде бір шықты деп еді, бірақ та біз көрмедік. Тұрғындар пікірі жауапсыз қалмайды. Жақында Маңғыстау облыстық өңірлік коммуникациялар қызметінде Ақтау қаласының әкімі Ғалымжан Ниязовтың қатысуымен баспасөз мәжілісі өтеді. Айтылған ұсыныстарыңызды міндетті түрде жеткізетін боламыз.